Всем привет, бұл блог. ХБМ командасы Астанаға қалай барып қайтты? Осы жерден толығырақ көре аласыңдар. Видеоның соңына дейін көріңдер. Түзу, түзу жолдарды, асулар мен жолдарды суретшідей. Қойшы, сенің дұрыс қой, менен басқа адам түсіре алмайсың ба? Жол жүргенде жайлы. Шықты. Бірақ біз әңгіме айтып үшеу отырамыз ғой. Иә. Әңгіме айтып отырамыз. Жол жүргенде жайдары, сұлу самалмайды, көңілімді жайлады жаңа. О, алыс түзу жолдар мен зауда, жүрегімде оттай сезімім барда, жеткізбейтін қиял. 10 теңгеден бірдей 20 шықты. Айфон 9 шыққан жоқ. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Түзу көшені жүріп өткен кеше. Әлі той түсіп қалмаңыз. Астанаға келдік, достар, мә, суық. Достар, мен Астанада. Дәл қазір түлектер кездесуінің ең соңғы дайындық жұмыстары жүргізіп жатыр. Біздің артымызда вот күшті дайындық болып жатыр. Біздің оқушымыз Нышанбаев Ерсін марапатталады. Самалымен Сарыарқаның атқан сайын арай таңым, сенің нұрлы жүзіңнен бір жылы. Достар, қазір бізде финалдық дайындық жұмыстары жүргізілуде. Біздің қызметкерлеріміз осылай дайындалып жатыр. Біздің бүгінгі зал осылай көрінеді. Қарап алыңыздар. Алатаудың етегінде сені. Достар, бүгінгі фуршетта не бар, бірге көрейік. Так, бізде самса, чебуреки, о, бананы, қазы. Е, осылай тәттілер бар. Бізде Толқын апай қойып жүр, мінекей. Гүлжайна ханым не істеп жатыр? Не істеп жатырсыз? Мен мына жақта сертификаттар дайындап жатырмын оқушылардың, рамкаға салып, вот. Ерасыл бөлек сертификат алады екен, достар, қараңдар. Бүгінгі баннердің ерекшелігін бір көрсек. Мәссаған, қараңдар, шар. Мәссаған. Еще жанады екен. Жеңілмедік сынба. Сынна өмірде, химия биология мектебі деп жазып тұрмын да. И осылай. Қосыл бірге шырқа менімен. Бәрінен бұрын келіп алған оқушысыз ба? Есіміңіз кім? Серік, иә? Серік деген оқушы. А, Дамир деген оқушымыз біздің. Достар, короче, қазір бізде ең бірінші мына жаққа кіреді ғой оқушылар. Сөйтеді да, Дана апай былай отырады. Мінекей, қараңдар. Дана апай, сіздің қызметіңіз қандай? Мен бүгін келген оқушыларды күтіп алып отырамын, ресепшнда отырамын. Келген оқушыларға подаркаға стикер пак беремін. И одан кейін бізде лотерейный билет бар, осыны таратамын. Мәссаған, қандай керемет, достар! Лотереяға біз де қатысайық, иә? Дана апайдың жомарттығын тексеріп, 001 деген санды маған жазып бере ме екен, сұрап көрейік. Жоқ, бірінші. Өте өте жомарт емес адамдар осылай біздің офисімізде жұмыс жасайды, өздеріңіз көрдіңіздер, иә? Дәл қазір біздің қасымызға үздіктеріміз келіп жиналып жатыр. Әнімді сен тыңда, қосыл бірге шырқа, қосыл бірге шырқа менімен. Қазір менің артымда біздің үздік балл жинаған оқушыларымыз жиналып жатыр. Олар қалай дайындалып келді екен, бірге көрейік. Қане тартынба. Дәл қазір мен андай ХБМ-нің, е, өсе кетті. Оп, мақұл, мақұл, жарайды, әңгіме айта беріңдер. Қыздар, қалайсыңдар? Жақсы, иә? Бүгінгі кездесуге нешеде келдіңдер? 3-те келдіңдер ма? Иә, 3-те. Жақсы, тура уақытымен жүретін қазақтар екен, иә. Жалпы көңіл күйлерің қалай болып жатыр, дайындық кешке деген? Өте керемет. Қазір билеймін деп отқан шығарсыңдар, иә? Иә. Жақсы, эмоцияларын шығаруға келді біздің перваштарымыз. Достар, дәл қазір біз ХБМ-нің сері жігіттерінің қасына барамыз. Қалайсыңдар, жігіттер? Аллаға шүкір, аман есен. Very good. Бүгінгі кешке деген дайындықтарың қалай болып жатыр? Точно қосылып тұр ма мынау өзі? Зор, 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 зор. Бүгін бір бір қыздан ұстап кеттіңдер, мақұл ма? Болды, құдай қаласа. Мына жігіттен бірдеңе шығады ше. Біз өзіміздің блогымызды жалғастырамыз, достар. Дәл қазір қасымда Бауыржан ағай. Бауыржан ағай, дайындығыңыз қалай болып жатыр? Енді мына осы оқушыларды күтіп алып, жайғастырып жатыр. Күшті. Жақсы. Андай ғой, қазақтар қонақтарды всегда күтіп алады ғой ше. Енді сіз де, біз де қазақпыз ғой. Кешігіп келген оқушылар не істейді қазір, соны айтыңызшы. Ай, пока андай кешікпесеңдер, мынандай істейсіңдер деп алдын ала айтпағанмын, сондықтан мынандай нәрсе істейсіңдер деп айта алмаймын ше. Бірақ кешігіп келгендерге біз обычно өлең айтқызамыз или приседание жасатамыз ғой негізі. Соны тоже бір ескеру керек шығар, алдын ала айтып па. Жақсы, рахмет. Қазір енді бізде арнайы осы перваштарға арналып жасалған фуршетімізден оқушыларымыз ауыз тиіп жатыр. Қалай, фуршет ұнап жатыр ма? Достар, бізде Зере апай, қалайсыз? Әнет ағай, міне. Міне, Әнет ағай. Жақсы, жақсы, өздеріңіз қалай? Жақсы, тамаша. ХБМ-ға қонаққа келіп қалдыңыз. Көңіл күй қалай? Өте керемет. Мен өзімді Бауыржан ағайда оқыдым ғой. Бауыржан ағай. Тамаша, тамаша. Енді 2026 жыл түлектерге удачи деп қойсаңыз. Иә. 2026 жылғы түлектер, сендер таңдау өздерінде, қайырлы білім болсын. Бірақ ең лучший курстар химия мектебі және тарих мектебі. Барлықтарында осы курста асқа күтеміз. Күтеміз. Сен вообще в жизни басқасың ғой, Шок контент, оқушым танымай қалдым. Сіз вообще кішкентай екенсіз. Я мен де апай ұзын ба деп ойлағанмын негізі, кішкентай екен ғой. Перизат, оқушың көргендегі алғашқы сезім қандай болды? Андай шок болып қалдың ғой. Өмірде вообще басқа адам екен. Камерада енді ноутбуктың камерасымен отырады ғой. Сөйтіп вообще басқа адам деп ойлағанмын. Сөйтіп Айшагүлмін дейді. Тамаша, күшті. Міне, әлі қобалжып тұр ғой апай деген, мәссаған. Командамыз дәл қазір оқушылардың алдына шығайын деп жатыр. Біздің оқушыларымыз осылай өте керемет ең алғашқы ойындарын жасап жатыр. Түлектер кездесуіндегі ең алғашқы вайп басталып кетті. Біздің мекеменің де түсіп жатыр жарыс жасауға, керемет. Достар, біздің ойынымыз жалғасып жатыр. Бұл жерде біздің оқушыларымыз бір бірлерінің инстаграм парақшасына тіркеліп жатыр. Таныстық мақсатында ойынымыз болған, сәтті өтті деген ойдамыз. Дәл қазір химия биология мектебінің директоры Бауыржан Бақытжанұлы бізге өзінің өміріндегі тәжірибелерімен бөлісіп жатыр. Оқушыларға, яғни біздің перваштарымызға өзінің қандай қиындықтардан өткенін, не қателіктер жасамау керек екенін, алдағы уақытта не істеу керек екенін бөлісіп жатыр. Бұл сәтте біздің ағай өзінің үздік оқушыларын марапаттап жатыр. Дәл осы вайпты бірге сезін. Thinking special what's behind your back. So turn around and I'll pick up the slack. Қалай болып жатыр? Қалайсыздар? Сіздерді жаңа түсіріп кетіп едік қой. Жақсы. Кеш қалай өтіп жатыр? Тамаша. Сіз неге мұңайып отырсыз? Жоқ, бәрі жақсы. Күшті болып жатыр ма? Ұнап жатыр ма барлығы? Иә, бәрі жақсы. Бүгін сыйлық алдыңыз ғой, қандай сыйлық бар екен, ашып көрдіңіз бе? Жоқ, ашып қарамадым. Қызықпайсыз ба сонда сіз? Қызықпайсыз ба сонда? Қызған бұлар. Жақсы, тамаша, сәттілік. Сіз неге менен қашып кете бересіз, айтыңызшы? Ұялып отырмын. Неге ұяласыз? Қорқамын сізден. Қорқуға болмайды. Келесі біздің қасымызда Мақсат отыр. Мақсат, көңіл күй қалай? Жақсы. Қалай болып жатыр? Өте керемет болып жатыр. Қалайсыз, сіз қалайсыз? Күшті, күшті. Ұнап жатыр ма? Керемет, иә. Тамаша. Қыз таптың ба, Мақсат? Жоқ. Неге? Мына жерде қанша қыз жүр ғой, таппадың ба? Пока керек емес. Пока керек емес. Неге керек емес? Оқу. Оқу, оқу дейді. Тамаша. Сыңарың қайда? Бір бірін сезбейтін сыңарлары, бірақ егіз емес, но ұқсайды, иә. Сендер білесіңдер ма, қандай музыка? Ей, лапылда. Лапылда. Ана жақта отырғандар білмейді. Тыңдап көр әнімді, мұңды емес көңілді ескі. What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. Достар, осымен біздің бүгінгі кешіміз аяқталды және де оқушылар қазір ең керемет дискотеканы бастағалы жатыр. Ей, лапылда, жаса жалғанда барында. Достар, бізде осылай дискотекасы. Ей, татыма, биле әніме қайғырма. Оқымысты болып қалады өздері осындайда. Точно ма? Осымен, достар, біздің бүгінгі арнайы келген кездесуіміз аяқталды. Барлығын шығарып салдық. Қазір қызметкерлер болып жиналып сұрап боламыз. Біз бәрін аман есен өткізіп алып, дәл командамызбен. Дәл қазір біз барлығын аман есен өткізіп алып, командамызбен осылай керемет кешкі асқа кеттік. Сен бар тас бала, менде мың рет. Мына контент мейкер мені жақтырмайды. Контент мейкер. В смысле жақтырмайды? В смысле жақтырмайды? Үйретемін маған деді ғой мына қыз. Бәріміз тірліктерімізді бітірген соң, әркім өзінің жақындарымен кездесуге кетті. Дәл қазір мен де өзімнің туысқандарымның үйіне бара жатырмын. Влог та аяғына келіп қалды. Түсімді көрмей.